Қаламызда жаңа мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі ашылды. Алатау ауданында орын тепкен ғимараттың ашылу салтанатына еліміздің ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Валерий Петров пен Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімов қатысты. Толығырақ әріптесім Аршын Кемелжанның бейнематериалында. Мұна тұрған төрт қабатты ғимарат Момышұлы көшесінің бойында орын тепті. Тәуелсіздік күніне орай ашылған өрт сөндіру бөлімінің ашылу салтанатына шаһар басшысы Ахметжан Есімов те қатысты. Жаңа депо қаланың жыл сайын дамып ұлғаюына байланысты бой көтерген. Ал бөлімнің дәл осы жерге орын тебуін әкім 2017 жылы қалада өтетін универсиадамен байланыстырды. Аудан болғандықтан осындай депода болу керек. Соны жаңадан салып ашқалы тұрмыз. Келешегі зор бұл ауданның. Өшірде екі жылдан кейін қысқы универсиады өтеді. Оның ең негізгі нысаны 12 мың адам сиятын спорт сарайы қазір құрылыс жүріп жатыр. Мамандандырылған бөлім 150 қызметкерге арналған. Сонымен қатар ғимарат ішінде өрт сөндірушілерге арнап жатақхана да қарастырылыпты. Ал қажетті техникалар соңғы үлгімен жабдықталған. Мұнда өрт сөндіруге қажетті 9 су жаңа техника бар. Арасында қазақстандық ауыр көлікті де кездестіруге болады. Ал мына құрал өрт кезіндегі жағдайды бірден орталыққа көрсетіп отырады. Депо построено по современному новому типовому проекту. Бөлім жаңа технология бойынша тұрғызылды. Жобасын жасау алдында біз Европаның, ақыштың және ТМД-дағы ең үздік деген тәжірибелерді қолдандық. Мұнда барлық жағдай қарастырылған. Мұнда өрт сөндірушілер тынығатын орынмен қатар жатақхана да қарастырылды. Алдағы уақытта қаладағы ескі өрт сөндіру бөлімдері бүгінгідей жаңа технологиямен жабдықталмақ. Ал 2017 жылы төтенше жағдайлар қызметіне газель маркалы жеңіл өрт сөндіргіш көліктер табысталады. Апат кезіндегі уақыт алтыннан қымбат, сондықтан олар шаһардағы кептеліс кезінде өрт болған жерге тез жетуге мүмкіндігін туғызады. Аршын Кемелжан, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.